Эссе эрудит пәні бойынша ең жиі сұрақтар қайсысы болады? Біріншіден армысыздар, есімім Алмабаев Сұңғат. Эссе эрудит дегенде бізде осы кезең бойынша, олимпиаданың осы кезеңі бойынша эсседен бұрын олардың оқу сауаттылығын тексеру мақсатында олимпиадада осы оқу сауаттылығы пәні болады. Бір кітапшада 30 сұрақ, 30 сұрақтың және ерекшелігі сол, ол олимпиада болғандықтан ол түрлі деңгейдегі сұрақтар болады, және сол түрлі деңгейдегі сұрақтарды қою арқылы ең сүттің қаймағын таңдап алу мақсатында үш түрлі сұрақ деңгейін дайындаған болатынбыз. Ол А деңгейі, Б деңгейі және С деңгейі. Тиісінше әр қайсына берілетін балл саны да, әр қайсының сұрақ саны да әр түрлі болады. Мысалы үшін 30 сұрақ болады десек, оған 50 балл беріледі. А деңгейіндегі сұрақтардың саны 15, Б деңгейіндегі сұрақтардың саны 10 және тиісінше С деңгейіндегі сұрақтардың саны 5. Осы жерде не нәрсеге қатты мән беру керек? Ол жалпы оқу сауаттылығы деген не екендігін оқушы, әсіресе олимпиадаға қатысып отқан оқушы өзі бір өзі үшін жауабын тапса, ол олимпиада, ол сұрақтар ол үшін өте оңайға түседі. Бірінші кезең осы. Ал эссе кезеңіне, келесі кезеңге байланысты сұрақтар сол кезде жауап берген, сол кезде сұрақтарға жауап берген дұрыс болатын шығар, қазір емес. Қазіргі кезең ол оқу сауаттылығына байланысты көбінесе. Оқу сауаттылығы дегенде бірінші оқу деген не екендігін әр қайсымыз анықтап алсақ деймін. Біздің түсінігімізде біз көбінесе бір өзіміз үшін, миымыз үшін бір шеңберлер қойып қоямыз, ағылшындар оны фрейм деп атайды. Сол шеңберден шыға алмай қалып жатамыз және ол біздің дамуымызға үлкен кедергі келтіреді. Оқу дегенде не түсінесіз мысалы үшін? Оқу деген көбіміздің түсінігімізде жазылып тұрған әріп, қой енді таңба, сол таңбаларды оқу арқылы рет-ретімен бір сөз шығарып сол сөзді түсіну. Дұрысында олай емес. Оқу дегеніміз тек қана онымен шектелмейді. Оқу дегеніміз мысалы мен сенің ойыңды оқып тұрмын дейміз, бірақ ой жазылып тұрмайды ғой ол әріптермен. Бірақ біз оны бір қандай да бір жолмен оқиды екенбіз. Демек оқу деген тек қана әріптерге байланысты ғана емес. Оқу дегеніміз кез келген бір дүниені көрген кезде ол жайлы барлық керекті болған ақпараттарды дұрыс тез қабылдай алу, сондағы ойды информацияны дұрыс қорыта алу деген сөз болып табылады. Мысалы үшін жай ғана жол ережесінің белгілері бағдаршам болсын. Қызыл жанған кезде осылай болады, жасыл жанған кезде осылай болады. Бұларды біз бір таңба арқылы көріп тұрған жоқпыз ғой, әріп арқылы көріп тұрған жоқпыз, бірақ біз оны оқи алып тұрдық, иә, шартты түрде. Оқу сауаттылығы деген осындай да бағыттарда қарастырылады. Демек осыдан шығатын қорытынды сіздердің сұрақтарыңыздың арасында тек қана мәтінде қалай жазылып тұрған болса дәл сол күйіндегі дүниені кері сұрау емес, бұл тіпті олимпиадаға қатысушы оқушылар үшін өте оңай сұрақ болып кетер еді. Көбінесе оқушының жан жақты қабілетін, білім білік дағды деп айтамыз, сол білігі мен дағдыларын жан жақсы тексеруге арналған сұрақтар болады. Мында бір сұрақ қойып тұр. Мәселен, қандай сұрақтар қойылады? Әр деңгей бойынша мысал келтіре кетсеңіз деген сұрақ. Қандай сұрақтар болады? Негізінен оқу сауаттылығының классикалық сұрақтар ретінде мәтінге атау қойыңыз. Немесе мәтіннің қандай тақырыбы бар? Мәтінді қандай шартты бөліктерге бөлуге болады? Мәтінді қанша азат жолға бөлуге болады? Мәтіндегі бірінші азат жол мен екінші азат жолдың арасындағы байланыс қандай? Және мәтінмен тікелей жұмыс кезінде, мысалы үшін бір оқиға болды, ол оқиғаны орындаған кім? Мәтінде ол жазылып тұрған еді, енді соны сұрақ ретінде сұрайды. Және одан бөлек түрлі кестелер болуы мүмкін, түрлі диаграммалар болуы мүмкін. Мысалы үшін қандай да бір дүкендегі көліктің сатылым көрсеткіші. Мысалы үшін Toyota үнемі өзінің көліктерінің қайсының қаншалықты сатылып тұрғандығын көрсетеді. Мысалы үшін Қазақстанда ең соңғы жылы ең көп сатылған Toyota көлігі ол Camry 70, одан кейін Toyota RAV4. Соларды көрсетіп тұрады. Біздің олимпиадаларда дәл сол жаңа иллюстрацияны, дәл сол инфографиканы көрсетіп қойып, сол бойынша сұрақтар сұрауымыз мүмкін.
қайсысы ең көп сатылған, немесе қайсы сатылым бойынша екінші орында, немесе үшінші орында деген секілді. Бұл жалпы шолу болса, енді деңгейге байланысты айтып көрейік мүмкіндігінше. Бірінші, ол А деңгейіндегі ең оңай сұрақтар дедік. Мысал үшін бір оқиға болды, және сол оқиғаны орындаған кейіпкер кім? Бұл аса бір қиындық тудырмағандықтан жеңіл сұрақ болып есептеледі, және демек А деңгейінің сұрағы. Екінші, мысал үшін мәтінді азат жолдарға бөлу керек, және осындай сұрақ келеді. Екінші азат жол мен үшінші азат жолдың арасындағы байланыс қандай? Ал бұл сұраққа тек қана мәтінді бір қарап шыққан оқушы жауап бере алмайды, жауап берсе де дұрыс жауап бермейді. Ол үшін мәтіннің ішіне кіру керек, контексті толықтай түсіну керек, автордың ойын толықтай меңгерген оқушы ғана осыған жауап бере алады. Бұл екінші деңгейдегі сұрақ болуы мүмкін. Үшінші деңгейдегі сұрақ тіпті мәтінде берілген, бірақ ашық берілмеген сұрақтарды көрсете алу болуы мүмкін. Енді ол жаңағы the secret болып қала берген дұрыс шығар. Тағы қандай сұрақтар? Мында қайтадан қойып жатыр, бұл олимпиаданың форматы туралы қайтадан айтып кетсеңіз, осындай тестілеу форматында болатын. Олимпиаданың форматы дәл осы оқу сауаттылығына байланысты. Бір кітапшада 30 сұрақ болады деп айттық. 30 сұраққа 50 ұпай беріледі, 50 ұпай беріледі. Бірақ неге 30 сұрақ? Себебі біз сұрақтарды 3 деңгейге қарай бөлдік. А деңгейі, Б деңгейі және С деңгейі деп тиісінше әрқайсына әртүрлі балл беріледі. Жалпы осы және оны орындауға 30 сұраққа 90 минут беріледі. Демек, бір мәтінде 2, немесе бір мәтінде 3 тіпті керек болса, бір мәтінде 4 сұрақта келуі кездесуі мүмкін. Жалпы форматы осылай деп айтсақ дұрыс болады шығар. Содан кейін мында олимпиада неше турда болады деп тұр. Бұл 3 турда болады. Бірінші турдан кейін балалардың 25% өтеді. Екінші турда әр ауданнан 4 баладан жинап 700 бала республикалық олимпиадаға келеді. Содан кейін Астана қаласында өтетін олимпиададан сол олимпиададан нешінші орын алғанына байланысты біз олимпиаданың жеңімпаздарын жинаймыз. Содан кейін бірақ та сол Астанаға келген бал оқушыларымыздың барлығына біз қолдау көрсетеміз. Және де сол республикалық олимпиададан кейін 100 бала іріктеледі. Ол біздің Бурабай мектебіне оқуға оқи алатын мүмкіндігі болады. Міне осындай сұрақтар. Мында көбінесе балалар шатасып жатқаны, бұлар эссе жазу деп ойлап тұр. Сондықтан қайтадан қайталай кетсек, бұл тестілеу форматында өтеді. Жаңағыда айтып кеткенде эссе болмайды. Ал эссе үшінші турда болады. Басында қайталағанымдай, эссе ол болашақта болатын дүние болғандықтан, қазіргі біздің алдымызда тұрған белес ол оқу сауаттылығының 30 сұрағына дұрыс жауап беріп, мүмкін болған максималды 50 балдың барлығын алу. Ал эссе келесі кезең және сол кездегі сұрақтарға сол кезде жауап бергеніміз пайдалырақ болатын шығар. Және тікелей мұғалім ретіндегі, филолог ретіндегі пікірім, егер оқу сауаттылығынан оқушы жақсы жинай алмаса, оның эссені әдемі жазуы мүмкін емес. Себебі оқу сауаттылығы дегеніміз ол дұрыс ойлай алу, дұрыс жобалай білу, дұрыс түсіне білу, қорыта білу қабілеттері болатын болса, дәл осы қабілеттері жетік дамымаған оқушының керемет эссе жазу тағы да қиын дүние. Эссе жайлы көп дүние айту қалады, бірақ қазір айтудың оны қажеті жоқ деп есептейміз. Қазірге ұсынысымыз көбірек кітап оқысаңыздар, көбірек ақпарат оқып және қорыта білу мәселесімен айналыссаңыздар екен деп ойлаймыз. Біз басында айттық, уақыт 90 минут болады. Ол 90 минут, неге 90 минут? Себебі, былай қарайтын болсақ, тек қана 30 сұрақ, ал берілетін уақыт 1.5. Яғни 3 есе көп. Олай болатын себебі бұл ешқандай да бір грамматикалық тапсырмаларға негізделмеген, иә? Мысалы, жіктік жалғауды тап деген секілді сұрақтар емес қазақ тіліндегі. Мәтінді оқу керек болған және сол мәтінмен салыстыра тұрып, дұрыс жауапты табу керек болған пән болғандықтан оған көбірек уақыт қажет болады.
Және оқу сауаттылығы жайлы бір керемет түсінік қалыптасу үшін осындай бір сұрақ қояйын. Бір кішкентай бала әкесімен тауға қарай шығып бара жатты. Сөйтіп баласы аяғы шалынып кетіп, дізесімен жерге құлайды. Сөйтіп қорққанынан, ауырғанынан «а-а-а» деп айқайлап жібереді. Осы кезде кер аспаннан «а-а» деген бір дауыс естиді. Кішкентай бала 5-6 жастағы бала жан-жағына қарайды, алақтайды, түсінбейді. Мына дауысты кім айтты? Осы кезде әкесінен сұрайды: «Әке, мына дауыс қайдан шықты?» Сол кезде әкесі: «Қазір мен саған түсіндіремін» деп тағы да «Мен сені жақсы көремін, балам» деп айқайлайды. Кері жауап келеді: «Мен сені жақсы көремін, балам» деп. Сол кезде баласы түсінеді: «Әке, рахмет, мен сіздің айтқыңыз келген дүниені түсіндім» дейді. Енді сұрақ: бала сонда не түсінді? Оқу сауаттылығы деген осы. Қандай да бір ақпаратты алған кезде, әсіресе оқыған кезде біздің жағдайымызды дұрыс қабылдай алу. Бұл жерде баланың түсінген дүниесі, біз не айтамыз, сол бізге қайтып келеді. Немесе біз не істейміз, дәл сол мөлшерде сол бізге қайтып келеді деген дүние. Қандай тақырыпта дайындалу керегімізді айтып берсеңіз? Және не нәрсе оқимыз, сонда не нәрсеге дайындалу керектігін айтыңызшы дейді. Нақты жауап беруге тұрсайық. Едикон компаниясының оқулықтары бар, оқу сауаттылығына байланысты дайындаған, немесе орысша оның грамотность речи деп те айтып жатады. Нақты мәтінге байланысты. Бір мәтінді оқисыз ғой. Сол мәтінге байланысты сізден қандай да бір адам не сұрауы мүмкін? Соның барлығы сізге абсолютті түрде барлығы сұрақ ретінде келуі мүмкін. Мысалы, манағы сіздерге ауызша айтып берген мәтіннен бірнеше оншақты сұрақ құрастыруға болады. Мәтінде қанша кейіпкер бар? Әкесі мен баласы. Немесе, шошынған кейіпкер кім? Әкесі шошынды ма, баласы шошынды ма? Оқиға қай жерде болып жатыр? Оқиға қай уақытта болып жатыр? Анау баланың жас шамасы қаншалықты? Немесе, қорқып кеткен балаға қасында тұрған адамның қандай туысқандық қатынасы бар? Әкесі ғой. Осы әкесі деген сөздің өзі варианттарда мәселе оның қалай келетіндігі. Анасының жолдасы, немесе атасының баласы, нағашы атасының күйеу баласы деген секілді қазақта вариация өте көп. Осылардың барлығы сіздерге сұрақ болып келуі мүмкін. Бұлай түрлендірудің не қажеті бар? Біліңіздер, сіздер олимпиадаға қатысып отырсыздар, сіздер іріктеліп жатырсыздар. Кез келген бір оқушы емес, жан жақты ойлай алатын, кез келген тақырыптағы кез келген мәтінді дұрыс қабылдай алатын оқушыны таңдап отырмыз. Ал оқу сауаттылығының бұл жердегі маңызы қандай дейтін болсақ, егер біз қарапайым осындай мәтіндерді түсініп, оны шемішкеше шаға алмайтын болсақ, физика пәніндегі Ом заңы деген тақырыптағы осындай текстті оқушы қабылдай алмайды, түсіне алмайды. Естірме? Осындай дүниеден жаттанды білім қалыптасады да, бұл біздің қоғамға, біздің оқушыларға ешқандай пайдасыз бір дүниеге айналады. Мәтіннің тақырыбы, мәтіннің тірек сөздері, мәтінді негізгі құраушы сөздер, мәтіннің азат жолдары, мәтінді қандай бөліктерге бөлуге болады, қайталап айтқандай, мәтінде қандай кейіпкерлер бар, мәтінде қандай көріктеуіш құралдар қолданылған, мәтіндегі сызбаға байланысты сұрақтар, мәтіндегі диаграмма, мәтіндегі оқиғаның орны, оқиғаның уақыты, осылардың барлық сұрақ ретінде келуі мүмкін. Ол үшін өздеріңізге бір практика ретінде ұбытыдағы оқу сауаттылығының сұрақ мәтіндеріне немесе де Едикон құрастырған сұрақтарға бір жауап беріп көрсеңіздер, күніге 15-20 минут уақыттарыңызды бөлсеңіздер, ол олимпиада кезінде сіздерге үлкен көмегі тиетініне мен сенімдімін. Себебі бұл практика арқылы болатын дүние. Және мүмкін болса, егер күн сайын жарты сағатын уақытын кітап оқуға қандай да бір жанрдағы бөлген оқушы, бөлген тұлға бұл пәннен аса бір қиналады ойланмаймыз. Сондықтан осы дүниені ақпарат алу және ақпарат қабылдай алу деген іспен көбірек айналыссаңыздар екен. Олимпиадаға дайындау бойынша айқанат нүкте кейзет парақшасына кіріп, осы физикадан олимпиадаға дайындық деген сілтемеге басып, мұнда неше түрлі дайындыққа байланысты видеолар бар. Соған кіріп көрсеңіздер болады. Мысалы, ағылшын тілінен, математика тіліне байланысты қандай сұрақтар, қандай сұрақтар емес, енді мысалы сұрақтар болады.
Және қалай дайындалуларыңызға сұрақтар болса, соны көре аласыздар. Мысалы, эссе Рудит олимпиадасына дайындық. Міне, видеоны көре кетсек. Осылай, мысалы. Яғни, жүрек жайлы айтылған. Қосымша осы пән бойынша сұрақтарыңыз болса, осы видеодан көрсеңіздер болады.